Сіз кімді қолдайсыз? Кім ханзада болады деп ойлайсыз? Интрига деп қойса, Айбек деп ойлаймын. Және де сол нәрсеге сенемін толығымен. Өнердің бүгін бірінші кезеңі. Иә, бүгін таныстыру Көре аласыз, кезеңі, иә. Жетінші нөмірде шығады, бұйырса. Құрметті оқырман, бүгін бізде 14:30-да «Қосылайық ханзадасы 2024». Қазір жігіттер кішкене дайындық үстінде, қызу дайындық жүріп жатыр. Ал біз эфирді күтіп отырмыз. Эдуарда, қалайсыз? Жақсы. Өздеріңіз? Енді Жақсы айтып жатырмын, иә. Менің паханым қатыспай, ханзадалыққа аман қалып тұр біраз. Менің паханым бар ғой, Сержан деген. Мына менің шешем. Естімедік. Менің паханым қатыспай, аман қалып тұрсыңдар дейді. Мен де ойлап тұрмын, Сержан. Сол, бұл әлі бастамасы, көреміз. Иә, дайындықтарыңыз? Өте керемет, прям. Дайындықтарыңыз күшті, иә. Эдуарда Айбекті қолдаймын дейді. Қайсысына? Ой, керемет, керемет болды. Ничего настроение жоқ. Кеше шамалы комп ойнаған қолдармен. Комптан шықпайтын үшін байқап жүр. Иә, ой, анау кім, Бағдәулет жаман кесірі жұғады деп солай. Жиналдық төрт қыз Меруерттің үйінде отырып, әңгіме айтып, енді бүгін эфирге келдік. Үміткерің бар ма? Үміткерім бар. Есімі? Есімі кішкене қиынырақ. Қандай? Қалдым. Үміткердің атын білмейсің ба сонда? Кездеспегенсің ғой, получается. Кездеспедім, бүгін кездесемін. Өзі жазбайды да дұрыстап, сосын ренжімей ақ қойсын маған. Үміткердің атын білмейді. Ерем деп жаман болып кетіпсің соңғы. Демалыста не істедің? А? Демалыста не істедің? Демалыста демалдым, демалыста демалдым, шыны керек, ештеңе Бану істеген қалай? жоқпын. А? Бану қалай? Бану жақсы. Тикток түсіріп Бұйырса, жатсыңдар. кездесеміз. А? Тикток түсіріп жатсыңдар. Иә, түсіріп жатыр, тикток көріп жатыр.